Домбырагының шеттегі қандастарымыз да атап өтті. Мәскеудегі қазақтар бұл күні арнайы дөңгелек үстел өткізіп, домбыраның маңызына тоқталды. Толығырақ тілшіміз тарқатады. 11-6 ай Мәскеу қазақтары мен түркі халықтары домбыра күнін атап өтті. Мәскеудің Астана халықтары мен ұлттық мәдениеттер достығына жәрдемдесу қоры Ресей астанасындағы өзге ұлт өкілдерінің де басын біріктірген ұйым. Сондықтан шарада қазақтың ұлттық аспабынан бөлек памир ситары, Әзербайжан сазы, ноғай, қырғыз, қарғалпақ домбырасы шырқалды. Уникальный инструмент, который все народные, он есть в каждой семье. Қазақтың домбырасы кең таралған музыкалық аспап меніңше әр отбасыда болуы тиіс. Жалпы біз осы мереке орай қазақтың ұлттық домбырасын кеңірек насихаттап жаңғыртамыз деп шештік. Шарада қазақ халқының музыкалық дәстүрлеріне де ерекше көңіл бөлінді. Басты мақсат ұлттық құндылықтар мен этникалық мұраны сақтау. Жалпы бүгінгі күні Ресейде домбыра үйірмелерінің саны артып келеді. Бұл бүгінгі кештің маңызы негізі біздің ұрпағымыз, біздің салт дәстүрімізді ұмытпауы, біздің ата-бабаларымыздың қасиеттеп келе жатқан қара домбырасын біліп, әрбір қазақтың үйінің төрінде домбыра тұрсын деген мақсатпенен ұйымдастырып жатырмыз. Қазақстанның Ресейдегі ұлттық павильонында да домбыра қыздары қайтадан ашылды. Ресейден Индира Бегайдар, Қазақстан ұлттық телеарнасы.